Hello, dear students. How are you doing? Welcome to the first lesson of this new academic year. Congratulations. Wish you all the best. Салем, достар, қалайсыздар? Бүгінгі осы оқу жылының бірінші сабағына қош келдіңіздер. Сіздерді жаңа оқу жылымен құттықтаймын. Сіздерге табыс тілеймін, тек қана сәттілік. Ал олай болса бастайық. Unit 1, Our World. Бірінші unit, біздің әлем. Exercise 1. Match the words in the boxes with photos 1 to 10. Listen and check your answers. Мына екі қорапшада сөздер берілген, яғни контейнерлер, жаңағы әртүрлі заттар тұратын ыдыстар, солар негізінде көбінесе только солар тұрады. Одан кейін жанында сол заттар, сол ыдыстардың ішінде тұратын мүмкін болған заттар. Соларды екі сөзді біріктіріп, одан кейін екі құрапшадағы сөздерді біріктіріп, одан кейін мына суреттермен сәйкестендіруіміз керек. Ал олай болса, бірінші болып әрине сөздерді аударып алайық. Bottle бұл бөтелке, roll орам, яғни мына оралып тұрған нелерді айтамыз. Carton бұл картон қорап, can қалбыр, яғни темір ыдыс, мысалы көбінесе газдалған сусындар, кола сияқты сусындар темір ыдыста сатылады ғой, сол қалбыр дейміз. Тюк бұл түтік, ұзын мынандай тюбик деп айтылады орысша. Бокс бұл қорап, джар құмыра, пакет, бэг қап, бір қап картошка деп айтамыз ғой сол. Және бар бұл плитка. Плитка дегеніміз, яғни мынандай төрт бұрыш шоколадтың несі, төрт бұрыш бір шоколад. Соны плитка деп айтамыз. Келесі джус шырын, toothpaste, spasas, fizzy drink, газдалған сусындар, toilet paper, дәретхана қағазы, coffee, chocolate chip, шоколад дейміз, washing powder, бұл кір шынтақ, crisps, бұл қытырлақ, apples, бұл алмалар, және шампу, бұл сусабын. Мұны барлығымыз жақсы білетін шығарыз. Ал олай болса, енді мына бірінші, мына жерде жасап көрсетілген, мына жерде байқағандарыңыздай жасап көрсетілген қалай жасау керек екен. Бірінші, a can of fizzy drink. Мына жерден бірінші жаңа ыдысты аламыз, одан кейін екінші сол ыдыста тұруы мүмкін зат қайсы. Одан кейін a can of fizzy drink деп осылай біріктіріп жазамыз. Ал олай болса, екіншісі мысалы a bottle of shampoo. Және мына суреттерге сәйкестендіріліп бердім сразу, номері сол бойынша жасалған. Екіншісі a bottle of shampoo. Үшіншісі a roll of toilet paper. Төртіншісі a box of washing powder. Бесіншісі a packet of crisps. Алтыншысы a bag of apples. Жеті a bar of chocolate. Сегіз a jar of coffee. Тоғыз a tube of toothpaste. Және он a carton of juice. Келесі тапсырма көшейік. Work in pairs, think of more containers and contents. A tin of tuna. Тағы басқа қандай контейнерлер, және соның ішінде тұратын заттарды білесіздер. Соны пара досыңызбен өзіңіз жазып шығуыңыз керек. Бұл параны жұмыс. Мысал, a mug of coffee, бұл кружка кофе деген. A bowl of soup, бір тарелке жаңа сорпа. A jug of juice, бір құмыра шырын. A spray can of air freshener. Солар бізде себетін спрей ретінде берілген. Соның қысын spray can айтуға болады. Және blister pack of medicine. Medicine дегеніміз бұл дәрмек. Blister pack жылтыр бір төрт бұрыш неде беріледі, соны blister pack деп атаймыз. Ал келесі тапсырма көшейік. Exercise 3. Study the key phrases and write the numbers. Listen and say the numbers, then do the consumer quiz. Мына жерде берілген сөздерді оқимыз. Мына үшінші тапсырмада берілген сөздерді оқимыз. Соның жанына сандар сөздермен берілген, соларды санмен жазып шығамыз. Тыңдап, сандарды бірге айтамыз. Одан кейін the consumer quiz. Мына тұтынушы тестін жасайтын боламыз бірге. Ал олай болса, бірінші болып мына сандардың оқылуымен сан бойынша жазуын қарап кетейік. 1.3.
бұл 1.3 деген сөз, яғни 1.3 болып жазылады. 101, 101, 101, 14,540, 32,908, 125,000, 2 million, 2 миллион деген екен. Ал енді сіздермен тұтынушылар тестін бірге жасайтын боламыз. Мына жерде how much chocolate do you eat in your life депті. Сен өмір бойында қанша шоколад жейсің дейді. Және сондай-ақ бұл жерде how many kilometers do you travel by car? Сондай-ақ қанша километр машинамен жүріп өтесің деп сұрақтар қойылған екен. A team in the UK looked for the answers to these questions and others guessed the answers. There is one answer that you do not need. Ұлыбританиядағы бір команда осы сұрақтарға және басқа да сұрақтарға жауап іздепті. Сіздер өздеріңіз жауаптарын, дұрыс жауаптарын табуға тырысыңыздар. Бір, мына жерде үш санның біреуі керек емес, иә? Бізде әр бірінде екі бос орын бар. Бірақ үш сан берілген, соның біреуі керек емес болады екен, иә? Және қайсы сан қай жерге барады, сонда жасауымыз керек. Сіздер бірінші өздеріңіз жасап шықсаңыздар болады, иә? Одан кейін менімен бірге тексерсеңіздер болады, иә? Get birthday presents and meets people. Туған күніне сыйлық алады және адамдар кездестіреді. Яғни, in Europe, an average person in an average lifetime. Орташа өмір сүретін орташа жастағы адам Европада мысалы 628 өмір бойы сыйлық алады екен және 1700 адам кездестіреді екен. 103 керек емес. Келесі, owns TV sets and DVD players. Телевизоры және DVD плеері бар. Бұл 4.18, 4.8 TV sets and 9.8 DVD players. Болатын, ал 24 керек емес. Uses bottles of shampoo and bars of soap. Қанша бутылка шампунь және сабын қолданады. Бұл жерде 198 бутылка шампунь екен, 198 және 656 сабын. Келесі, eats cows, sheep and chicken. Сиыр, яғни сиыр еті, қой еті және тауық етін жейді дейді. Яғни мында 4.5 сиыр жеткен, 21 қой жейді екен, 21 және 1201 тауық жейді екен Европада. Бір орташа, қырыстағы орташа адам, иә. Келесі 5, eats bars of chocolate, жаңа плитка шоколад жейді және tins of beans, әртүрлі дән дақылдардың жаңағы темірдегі берілген консервированный түрін жейді дейді. 1354, 10,354 және 854, 854 өткен 78 керекіз. Так, онда 5.4 керекіз. Так, uses tons of fuel, жаңа бензин қанша қолданады және қанша машина ауыстырады деген екен, 120 мың бензин қолданады екен, 120,000 және 8 машин, 8 different cars. Келесі, walks more than kilometers, жаяу қанша километр жүреді және машина да қанша километр жүреді екен. На жерде жаяу 24 мың километр жүреді, ал машина да әрине 720 мың километр жүреді екен, 493 километр. Келесі, uses tubes of toothpaste, тубик тіс пастасы қанша, түтік
спасасыз қолданады, және rolls of toilet paper, және орам дәретхана қағазы. Yeah? 276 тюбик түтік спасасы, және әрине 4139 орам дәретхана қағазы қолданады, кен 109 керекіз. Және ең соңғысы қанша жаңа қанша стакан шай немесе кофе ішкен, және қанша сүт, және қанша газдалған сусындар ішкен. Так, сізде әрине ең көп шай мен кофе ішкен 74802. Так, одан кейін сүт бізде 49717 болатын. 49,717. Және ең азы бұл жаңағы газдалған сусындар ішіледі. 38,320. 38,320. Деген керек емес. Газдалған сусының аз ішілетіне өте қоныштым. Так, келесі тапсырмаға өтеміз. Much, many, a lot of, some, any сөздерін қолдануын қазір біз сіздермен талқылап кетеміз. Exercise 5. Read the sentences. Are the nouns countable or uncountable? Complete the table with the words in blue. Мына сөйлемдерді оқыңыз дейді. Зат есімдер саналама саналмаймын солмайтын дейді. Одан кейін мына астында берген таблицаны толтырады екенбіз. Бірінші болып, неге бізге зат есім саналама саналмаймын бұл жерде білу керек? Өйткені мына сөздердің қолдану ерекшелігі бар бізде. Яғни much бізде саналмайтын зат есімге қолданады, many саналатын зат есімге қолданады, а мына қалған үшеу екеуіне де қолдана береді. Қолданыла береді. Сондықтан біз much many-ді дұрыс қолдана алу үшін заттың саналатын саналмайтын білуіміз керек. Негізінде бізде көп жаңағы дәмдақылдар, сұйықтықтар, олар ағылшын тілінде саналмайды. Сондай-ақ көптеген азық түліктер саналмайды. Оларды біз жай ғана жанына қандай да бір өлшем қосып, килограмм, жаңа литр дегендер, грамм қосып, немесе қандай да бір ыдыс, немесе жаңа контейнерлер қосып қана санаймыз. Мысалы, шоколад сөзін ағылшын тілінде санай алмаймыз. Оны бір плитка шоколад деп қана санауға болады. Немесе бір килограмм шоколад деп қана санауға болады. Егер саналатын саналмайтын зат есімдер туралы жақсырақ, нақтырақ білгіңіз келсе, менің каналымда нөлден бастап грамматика деген плейлистің ішінде осы туралы менде сабақ бар. Барлығын бөліп көрсеткем, саналатындар қайсы, саналмайтындар қайсы, саналмайтын ішінде санауға болатын жағдайлар қандай, қалай санай аламыз оларды. Соның барлығын көрсеткем, сол видеоны көріп кетсеңіздер болады. Мұнда сілтемесін қалдыруға тырысам. Ал олай болса кеттік. Мына жерде зат есімдерді қараймыз, саналама саналмайма айтамыз. Chocolate ағылшын тілінде саналмайды. Kilometers саналады. Books саналады. Toothpaste саналмайды. Fuel топлива саналмайды. Bread нан ағылшын тілінде саналмайды. Біз нанды тек қана бір булка нан деп қана айталамыз. Бір бөлік нан, кусок нан деп қана айталамыз. Бірақ бір нан, екі нан деп ағылшын саналмайды екеміз. Қызық, potatoes картошка әрине саналады. Картоп паста ол тамақ, бір тарелка паста деп айтамыз, бірақ басқаша санай алмаймыз. Apples алмалар саналады. Milk саналмайды. Негізінде осылай сіздерге белгілеп көрсетіп қоямын оңай болу үшін. Өздеріңіз белгілеп жазып алсаңдар болады. Oranges әрине саналады. Sugar қант саналмайды. Майда майда, ал олай болса енді мына таблицаға соларды қойып шығуымыз керек. How much саналмайтынға, how many саналатынға қолданылады. Бұл жерде саналатынға қайсы, саналмайтынға қайсы қолданылатын салыстырып беріп кетеді. Бірінші топ бізде саналмайтын, екінші топ саналатындар. Not much, not әрине many деп айтамыз. Many сөзінің саналмайтын түрі much. A lot of саналатынға да саналмайтынға да бірдей қолданылады, сондықтан екі жақта да бірдей жазылады. Келесі some екеуіне де қолданыла алады. Және келесі not any, not any да екеуіне бірдей қолданыла алады екен, сондықтан осылай жазамыз. Ал олай болса енді алтыншы жаттығуда сол қазір
өткен тақырыбымызды пысықтап, жақсылап практика жасап кететін боламыз. Choose the correct words. Дұрыс сөз таңдаңыз. Do you eat much many cheese? Cheese санала ма санала ма? Әрине санамай. 1 килограмм сыр деп айтамыз, 1 сыр, 2 сыр деп айтпаймыз. Сондықтан much болады. How many kilometers сөзі? Санала ма санала ма? Әрине санала. Сондықтан how many деп айтамыз, қанша. Одан кейін chocolate сөзі бізде санала ма саналмай? Саналмайды. Бірақ any-да some-да саналмайтын қолданылады. Any-дің қолданылуы бізде болымсыз және сұраулы сөйлемде ғана қолданылады. Сондықтан біз мұнда болымды сөйлем болғандықтан some сөзді таңдаймыз. Келесі water, су санала ма саналмай? Әрине саналмайды. Бір стақан су, екі стақан су, бір литр су, бір бөтелке су деп қана санаймыз. Қалған күнде жай бір су, екі су деп санамаймыз. Шампунь бізде саналмайды. Және де мынанда қарап кетеміз, болымсыз сөйлем, сондықтан any қоямыз. Келесі tea деген шай саналмайды. Is there any tea? Және мынанда негізінде сұраулы сөйлем болғандықтан any қоямыз. Ал енді жетінші жаттығу activate work in pairs as an answer 1 to 6 with your own ideas. Use the phrases in the table in exercise 5 and numbers. Guess if you do not know the exact answer. Досыңызбен бірге жұмыс істейсіз, парный жұмыс. Бірден алтыға дейін сөздер берген, солардан сұрақ құрап, бір-бірімізден сұраймыз және соларға жауап береміз. Жаңағы 5-ші жаттығудағы сөздерді қолданамыз, таблицадағы және сандарды қолданамыз. Егер жауапты дұрыс нақты білсеңіз, примерно айтсаңыз болады. Тауға тырысып көрсеңіз болады. Мысалы, do you eat many eggs each week? Сен әр апта көп жұмыртқа жейсің ба? Yes, a few. Бірнеше. How many? I'm not sure. 6 or 7. Қанша? Мен нақты білмеймін. Сенімді емеспін. 6 немесе 7 дейді. Тура солай қалған сұрақтарды да жазып, соларға жауап береміз. Бірінші, do you eat much pasta each week? Болатын. How much? No, only one. Көп жейсің ба? Жоқ, тек бір оңғаны жейін аптасына. Do you walk many kilometers every month? How many? Сен әр ай сайын өте көп километрлар жүресі ба дейді, яғни жаяу жүресі ба дейді. Yes, 50 or 60 kilometers. Яғни айына 50-60 километр жүресіп жүріп қоямын жазды. Are there many books in the school library? How many? Мектеп кітапханасында өте көп кітаптар бар ма? Қанша? Мен нақты білмейм. Сен немесін? I'm not sure. More than 2000. 2000-нан көп деп жазды. Do you use a lot of toothpaste each year? Әр жылы өте көп тіс пастасын қолданасың ба, немесе қанша, және қанша деп жаздым. Not really, онша емес, 4 or 5. Онша көп емес деген мағынада ғой. 4 немесе 5. Do you drink much milk every week? How much? Әр апта сайын өте көп сүт ішесің ба, депті. No, I don't drink milk. Жоқ, мен сүт ішпеймін, мүлде сүт ішпеймін, сондықтан мүлде сүт ішпеймін деп жаздым. 6. Do you say many words every day? How many? Әр күні өте көп сөз айтасың ба, қанша? Yes, maybe a million. Мүмкін миллион. Өткен таңнан тұрғанға дейін, түнге дейін сөйлей береміз. Әсіресе мұғалімдер, сабақ түсіндіреміз. Балалармен, әріптестерімізбен өте көп сөз айтасыз. Сондықтан мүмкін миллион. Maybe деген мүмкін деген сөз. Мүмкін миллион деп жазды. Ал олай болса, бізде осымен student тапсырмалар бітті. Келесі workbook-ты тапсырмаларына көшетін боламыз біз сіздермен. Жаңағы кет сөздерді әртүрлі сөз тіркестерін қайталап кететін боламыз. Бірінші жаттығу жаңағында біз сіздермен бұл сөздерді аударған болатын, сондықтан қайтадан аудармаймыз. Қазір өздеріңіз жасап көруге тырысыңыздар, одан кейін менімен бірге тексеріңіздер, паузаға қойып жасап көріңіздер. Bottle of shampoo болатын, келесі bar of chocolate, a carton of juice, a tube of toothpaste, a roll of toilet paper, a box of washing powder, a bag of apples, a can of fizzy drinks. Екінші жаттығу келесі бетте, осы бетте үшінші жаттығуды жасап кетейік. Complete the sentences with the words in the box. Мына қораптағы берілген сөздермен мына сөйлемдерді толықтырамыз. Are you thirsty? Would you like this carton of juice? Thirst деген шөлдеп тұрсың. Сен шөлдеп тұрсың ба? Мына қораптағы суықты ішесің ба? Деп сұрап тұр, картон қорапта. I want to wash my hair, but I can't find that bottle of. Мен шашымды жуғым келіп тұр, бірақ бөтелке
шампуньді таба алмай тұрмын әрине. Can we open the big bar of? Біз қарымыз ашып тұр, we are hungry. Үлкен плитка, плитка қайсыған қолдана, чоколетті аша аламыз ба? This can of is very cheap. This can of beans, yeah? Жаңа дәнді дақылдар. Where is my tube of toothpaste, әрине? We need to buy some more rolls of toilet paper. Jenny, how we got a new box of washing powder? Деген сөзі болады. Келесі екінші жаттығу. Choose the correct answers. Мына жерде дұрыс жауапты таңдауымыз керек екен. Біріншісі бізге берілген. Have you got a can of cola? Cola бұл газдарылған сусын, сондықтан can сөз қолданады. We are eating a big... packet of crisps болады. I'd like a drink. Where is my bottle of water болады әрине, бөтілке су. She's got a bag of orange from a market. Orange деген бұл апельсин, яғни бір қап апельсин деп айтамыз. Is there a jar of coffee? Құмыра. Кофе құмырасы бар ма? How many rolls of toilet paper, орам дәретхана қағаз. How much is that carton of apple juice, дедік, соқтарға картон қолданамыз. We need to buy a bar of soap. Одан кейін мына неге soap деген сабын, сабынға bar of soap қолданады. Яғни, осындай төрт бұрыш несі, төрт бұрыш немесе дөңгелек кішкене авал әртүрлі форма болуы мүмкін ғой, бірақ сол сабынды біз a bar of soap деп атаймыз ағылшын тілінде. Can you buy a toothpaste депті, яғни tube болады, жаңағы бір түтік не балалар тіс пастасы аласы ғой депті. Одан кейін төртінші жаттығу. Write sentences about the things that you have or haven't got at home. Өзіңнің үйінде бар немесе жоқ заттар туралы сөйлемдер жаз дейді. Мына жерде бізге төрт не беріліп қойыпты, орын қай жерде екен соған қарап жазамыз. Мысалы, in our fridge біздің тоңазытқышта we've got two bottles of water, but we haven't got any cans of fizzy drink. Бізде екі бөтелке су бар, бірақ ешқандай қалбыр газдалған сусын жоқ деп. Ал енді қалғандарына мен осындай сөйлем құрадым. Сіздер мысал ретінде қарасаңыздар болады, және өздеріңіз үйде бар, үйде жоқ нәрселер туралы сөйлемдер құраңыз. In our fridge we have a carton of juice, but we don't have any cans of beans. Біздің тоңазытқышта бір картон қорап шырын бар, бірақ бізде ешқандай қалбыр дәнді дақылдар жоқ. In our kitchen cupboard we have a packet of crisps, but we don't have any bags of apples. Біздің ас бөлмесіндегі шкафта бір пакет қытырлақтар бар, бірақ бізде ешқандай қап алмалар жоқ деп айтты. On our breakfast table we have a mug of coffee, but we don't have any carton of milk. Шай таңғы ас дастарханымызда бір бұрышқа кофе бар, бірақ ешқандай картон қорап жоқ деп айттым. In our bathroom cupboard we have a roll of toilet paper, but we don't have any boxes of washing powder. Біздің жуынатын бөлмедегі шкафта бір орам дәретхана қағаз бар, бірақ бізде ешқандай кір жуу ұнтағы, ешқандай қорап кір жуу ұнтағы жоқ деп айттым. Осымен біздің workbook-тағы тапсырмалар бітті. Сіздерге пайдалы болды. Келесі жолдар кездескенше, see you next time, bye-bye.